ойымда күнде қар баласы, жанымды менің арбағансың. Көз жазып қалдым байқамай, жүрегімді өзгелер алдағасын. Өкпелетпеуші ем жан баласын, өзгердім бұл өмір арбағасын. Бой түзіп келемін шүкір деймін, бір Алла бізге жар болғасын. Бірақ өкпелемеймін тағдырға. Дискриминант латынша бөлуші, ажыратушы. Тақтада бір шыбын тұрып қалды. Ызылдама десең де, ызылда. Отыр орныңа. Сендер не мұғалім бар деп елемейтін болғансыңдар ма? Басқа шығып біттіңдер ғой әбден. Сезім, жалғастыра бер. Дискриминант түбірлері еселік болған жағдайда ғана нөлге тең болады. Ана шыбының ызылдауы тоқтамады ғой. Қазір. Ызылдай берсін. Қаншалықты көп ызылдаса, соншалықты қызығырақ болады. Сенің тосын шақырған бек? Я жаңа айтып кеткен. Қайда енді? Сабыр сақта күте тұрайық та, қазір келіп қалатын шығар. Жоқ енді ол келу керек шығар. Неха барып, анеха барып, таяқ жегісі келіп жүрсе сол баланы. Не бол солша көтер, сал сабыр сақта тұрсай. Не қол жігіттер? Әшір, сен біздің құрқа қосылың келеді ғой, ә? Қақырат сен қосылсаң, біз F4 болады екеміз ғой. Әрине, қосылың келеді? Егер сен біздің құрбымызға қосылың келсе, саған бір іс бар. Ойындайсың ба? Құрыптан тосына қосылың болсаңда, әрине орындаймыз. Қысқаша не сөйлеп едік? Бара бер. Кет магазинге барып біліксің тағы маған бірдеңе. Сен бүгін ойнап жүріп отбасты. Оның несі отбасы? Жай ғана сабағымды айттым болды. Саған соңғы рет ескертем, өздігімнен беріле сал. Бұл мектепте тіпті мұғалімдер де Айбарға қарсы шыға алмайды. Қолынан келген істесін, оны да көрерміз. Мен сабақ оқып, сабағымды айтсам болды. Саған соңғы рет ескертем, бұл мектепте сендердің талай келіп кеткен. Барлығы келіп кетіп жатса, мен де кете салармын. Сен бәрін оңай көріп тұрсың, алшынмен де олай емес. Кәусер мен аяулымды көрдің ба? Олар да қаладағы ең үздік оқушылар болған Айбармен арпалысамын деп, қазір ешкім танымайтын оқушыға дайындалған. Сен мені қорқыта берме, қолдасаңшы. Мен ең үздік оқушы болуым керек. Сен маған көмектесесің ба, иә? Пап, кірсем бола ма? Әкең ол үйде. Мұнда... Жарайды, Ержан Саматұлы. Кіруге рұқсат па? Кір. Бизнесің қалай? Дамып жатыр ма? Мына магазин маған тарлық етіп жүрген сияқты. Өзіме үлкен магазин алам ба деймін. Егер саудаң жақсы болып жатса, бір кабинет беремін. Ана сықылатын кішкентай сияқты ғой. Болмаса мына магазинді көресің ба? Өзіммен бірге бизнесім де өсіп келе жатыр. Жарайсың балам, осы бетіңнен тайынба. Дәл осылай бола беретін болса, өскенде миллионер боласың. Тупап, не осы сіздікі? Бедный мышление, богатый мышление мен ойласаңшы, мен өскенде миллиардер боламын. Ой, жарайсың, әкелші бетті балам. Ержан Саматұлы, бұл жер мектеп. Сіздің балаңыз үйде. Жарайды, қазір сабағыңа бар. Сосын сөйлесеміз. Жарайды. Сабағың қалай болып жатыр? Сабағым оңырау болып жатыр. Сен бала қисықтанбай қашан дұрыс жауап бересің осы, а? Не жетпейді осы саған? Зәулім сарайда үйде тұрасың, жеке қызметкерің бар. Сен деп жеке мектеп ашып бердің.
Бұдан артық не керек саған, а? Е, басқа бала болса, маған рахмет айтатын еді. Ал сен мен қасықтап жинаған абыройымды шелектеп төгіп жатсың. Тыңда! Сырттағы абыройын кетіп, мен мазанды алма. Не? Сенің үйде қандай адам екеніңді жақсы білемін. Ал егер абыройың маңызды болса, қалада балалар үйі бар екен. Сен мен барыма қайта қуам. Мен болмасам көререм қандай болатыныңды. Сұлғыз танысайық па? Болмайды. Ей, менімен таныспасаң өкініп қаласын. Кесінше, танысқан үшін сен өкінетін болсын. Ей, не болды? Жай сөз жақпай ма не? Айттым осыған нәзік өз ударын береді деп. Ақшаны ақ бер, жүр кеттік. Не үшін ұрватсын? Ұрат, қой бір. Е? Біздің қайтпас қайсар нәзігіміз. Әлде бабында екен ғой. Істеп жүрсіңдер мұнда. Саған келдік. Сен біздің арқамызда талай ақша таптың. Сөйтіп біздің банданы оңайлықпен тастап кетемін деп ойладың ба? Бандадан шығу үшін де ақша керек екенін білесің ба? Мен тыныш кеттім. Енді менде шорбаларым болмасын. Осы сөзді старшылар еститін болса, саған ғана емес, анаңа да қиын болады. Сен де бір ай бар, ақшаны қойып тастайсың. Анам туралы ешнәрсе айтпаңдар. Ей, сен бізден қашып құтыла алмайсың. Сенің әр қадамың бақылауда. Сезімге жүр, бәрін қойып кетерім айбар үшін. Мен айбарды сыйлаймын керектесін. Әлішер, неге ерте келіп жүрсің? Бір сыныптасыма досын тез жасап жүрм. Кімге? Оқ бе. Ту, айта салшы. Ой, айтуға болмайды дедім ғой. Айтпақшы, саған жақсы контент керек па? Әрине керек. Онда сабақ бастала сала, телефонында қосып қой, ұстасын қызық болады. Қандай тосын сен екен айтпасын, түсірмей қоямын. Ой, түсірмесең, түсірмей қойшы. Мен сен жаным ашып айтып отырм. Ту, айта салшы. Ой, айтуға болмайды дедім ғой. Айтсам, несі тосын сен болады? Ой, сен жебір. Орындарыңа отырыңдар, сабағымызды бастаймыз. Үй тапсырмасын кім айтады? Сезім, кел. Күстеген мынаны. Айбар, тақтаға шық. Бұл әлі басын. Біз күткен нәрсе орын алды. Сыныпта үлкен байдан басталды. Сезімнің бет алысы жаман емес, бірақ соғыс алысқа бармайды. Меніңше сезім соңына дейін күреседі. Соңына дейін күрескені жақсы, а то біз сияқты қалып кетеді. Сен осы оқиғадан күдікті бір нәрсе байқаған жоқсың ба? Байқадым, но я не поняла. Что она добыча, либо враг. Ол басқаша көз қараспен қарады. Осы оқиғаны біз өз пайдамызға шешуіміз қажет. Сонда ғана Айбардың империясынан құтыла аламыз. Не торопись, надо выяснить, кто из них игрок, а кто из них создатель. Мәссаған, бір сағаттың ішінде бұндай қараған жылатын білмедім. Сезім, қара, саған жасалған проекті мен түсіріп алдым. Тиктокқа салдым. Бір сағаттың ішінде оның қаралын жинады. Осыншама уақыт ішінде хотя бы бір адам жақсылық жасады ма екен? Хотя бы Абайдың өлеңін оқыды ма екен? Сен маған рахмет айтсайшы? Сен менің арқамда хит болып кетесің. Қойш, рас па? Жақсы болған екен. Бұл мектептегі әр күнім қызыққа толы болатын сияқты. Иә-иә. Әлі талай күні қызыққа өтеді. Мен білетін Айбар, сенің әрбір күніңді қызық етеді.
хотя мың доллар табу керек еді ше. Сен менің товарымның клиентісің. Товарымды сағынып жүргенімсің. Мен саған қанша маскит барнап едім. Тым болмаса біреу білермісің. На бір шоколадтың жарты ақшасын төледі, екеуін ала бер. Жайма саудаңда басқа жерге барып жай. Онсыз да менің зауқым жоқ. Досым, мына скидка керемет қой, баға сағанша? Жоқ, саған скидка жоқ. Неге? Бағана ғана айтып жатқан едің ғой. Мен саған емес, нәзікке айттым. Саған бірақ біреуін алсаң екіншісін тегі беремін. Біреуі 500 теңге. О! Өтті кетті, бәрі де оралмайды. Өкінгенмен еш пайда бола алмайды. Артық етсам, ақылдым айып етпе. Сенің скидкаң костюмің жоғалмайды. Қазір сандырағыңды доғармасаң, ана үстіңдегі магазиніңнің бұтшытын шығарамын. Әй, шоколадтың біреуін әкел. Бекер ал. Кешегі видеоң жақсы қырылым жинапты ғой, иә? Иә, қазірдің халыққа біреудің құлағаны сүрінген қызық қой. Бір күн ішінде 50 мың просмотр жинады. Саған тағы контент керек па? Әрине керек. Тағы да бір тосын сый болайын деп жатыр ма? Үндеме. Камераңды қос та, тыныш отыра берсей. Қазір қызық болады. Қинайсың, сәл тыныштық берсеңші, өзі келгені жаңа. Не? Мен сенің тыңдайтын дәрежеге жеткенмін бе? Мен турасын айтып жатырмын. Өз ақылыңды маған емес, ана сезімге айт, қырсыға бермей, ерте бағынсын. Гүлзира ханым, Бексұлтанның айлығын қысқартыңыздар. Болмайды олай. Ассалам ағалейкум. Уағалейкум ассалам, бәпе. Қош келдіңіз. Жайғасыңыз. Қалай, Ержан, балаң жүріп жатыр ма? Шүкір, жақсы. Енді білімі қатты болмаса да, бизнесте жақсы. Барлығы да сіздің арқаңыз ғой. Қызық. Сенің балаң мен менің балам бір мектепте оқиды. Бірақ тәрбиесі екі түрлі. Сен балаң тәрбиелі, ал менің балам жүрген жерінен шөп шықпайды. Ора мырза, айтушы бір болғанмен тыңдаушы екі түрлі болады. Оған тек мектеп әсер етіп жатқан жоқ. Оған жаңағы үйдегі... Сонда не? Мен үйде тәрбие бермейді деп отырсың ба? Жоқ, олай айтқым келген жоқ. Енді тәрбиеден бұрын көңілде бөлген жөн шығар деп ойлаймын. Жоқ, үйдің еш қасы жоқ. Бұл жерде бәріне мектеп кінәлі, мектеп. Сен давай, Ержан, бір бос кадр дайында. Баламды бір жөнге салатын адам дайындап жатырмын. Ертең келіп қалады. Жақсы ма? Жоқ, ол бәке, ол қалай болады ол? Көп сөзді ғой. Жарайды, бәке. Қарастырамыз. Сендер бұнды не істеп жүрсіңдер? Үстің су болып қапты ғой. Саған сүлге керек емес па? Менде жақсы сүлге бар. Оған қазір сүлге емес, фен керек секілді. Сондықтан да феніңді берсейші. Сезімге болса жарайды. Не? Сенің костюмің үңгір ма, немене? Магазин шымақса, жаңа керектің бәрі бар. Маған бұлар қажет емес.
маған қажет нәрсе сенде жоқ секілді. Алдымен сұрап көрсеңіз, мүмкін табылып қалар. Макс, сенде ұн бар ма? Ұн. Қазір сұрапты көрейін. О, как раз соңғы сұрапты. Сатып аламын, қанша тұрады? Қазір бидай қымбат, 5 теңге. Болды, аламын. Оны не істемек ойың бар? Айбар мені ойнап жүр ғой, мен де ойнап көрейінші, қызық болатын секілді. Абайла, ойнаймын деп от басып кетіп жүрмей. Сендер ойымда мандар. Шығасың ба? Ой, бұл. Және, және, камераңды қос. Не болайын деп жатыр? Қазір мына жерде қызық оқиға болады. Сыр болмаса өкінесің. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Ойымда күнде қар баласы, жанымды менің арбағансың. Көз жазып қалдым байқамай, жүрегімді өзгелер алдағасын. Өпелетпеуші ем жан баласын, өзгердім бұл өмір арбағасын. Бой түзіп келемін шүкір деймін, бір Алла бізге жар болғасын. Бірақ өкпе